Джаз музыкасындағы көп ырғақтылық, негізгі әуеннің сан рет қайталануы, вокалдық мәнерлілік, көрнектілік, мұның барлығы африкалық халық музыкасына тән белгілер. Джаз музыкасының алғашқы орталығы Ақыштың Нью-Орлеан қаласында пайда болды. 1910-15 жылдары джаз бэнд деп аталатын үрмелі аспаптар оркестрі құрылып, орындаушылық өнердің өзгеше мәнері қалыптасты. 1920 жылдардағы джаз өнерінің атақты музыканттарына америкалық кернеші Луи Армстронг, Бикс Бейдербеке және композитор Джордж Гершвинді жатқызуға болады. Like the French people do. Mama, it's so good. Қазақстанда джаз өнері 1969 жылы мемлекеттік радио және теледидар жанынан эстетикалық симфониялық оркестрдің құрылуымен байланысты. Кейіннен Тахир Ибрагимовтың басшылығымен джаздық бумеранг тобы құрылды. Қазір Алматыда кәсіби джаз музыкасымен айналысатын топтардың саны аз дейді музыка мамандары. Ал музыкалық бағыттарында джаз элементтерін қосатын топтар Қазақстанда баршылық. Олардың қатарына GCS, Step секілді топтарды жатқызуға болады.